Шымкентте ұлттық ұланның ақпараттық тобы жастарды әскер қатарына шақырып, үгіт-насихат жүргізуде. Мақсат – әскерилердің беделін нығайтып, отан сүйгіштікке баулу. Мәдени-танымдық шара аясында ән-би ансамблінің артистері патриоттық әндер шырқап, әлем халықтарының дәстүрлі би өнерін насихаттады. Сондай құрметті қарауыл ротасының дефилесі көрсетілді. Ұлттық ұлан ұлт рухы атты концертке барлық күшті құрылымның өкілдері қатысып, ардагерлерге құрмет көрсетілді. Ән-би ансамбль 16 қыркүйекке дейін Түркістан облысының басқа да аудан қалаларын аралайды. Бұл біздің егеменді Қазақстан алғалы бері ұлттық ұланның ән-би ансамблі құрылған болатын. Қазақстанның барлық қалаларында осында концерттер қойылып жатыр. Имиджді көтеру және әскерге шақыру мақсатында осында насихаттық топ жұмыс жасап жатыр. Әскерде де өнер бар деген мақсатпен осында ән-би ансамблі концертін қойып жатыр.